Жалпы мемлекет басшысының жұмысы бұл жарлық пен заңдарға қол қойып кезесу өткізу ғана емес. Шынтуайтында шаруасы шашетектен. Біз бәрін жазып жүрміз, айтып жүрміз дегеннің өзінде оның жұмысының 90% ақпарат құралдарының назарынан тыс қалады екен. Тіпті елбасы бір сөзінде күніне небәрі 3 сағат қана ұйықтайтынын айтқан еді. Оған дау жоқ. Өйткені кейде бір күннің ішінде сағат белдеуі сәйкес келмейтін бірнеше елге қатар сапарлауына тура келеді. Кейде ел мүддесі жолындағы мәселелерді шаршы топта сағаттап талқылайтын кездерде болады. Мұның мықты денсаулықты, күш-қуат пен психологиялық және эмоциялық энергияны қажет ететін анық. Бірақ президенттің мемлекет алдындағы, халық алдындағы жауапкершіліктен шаршадым деген кезі жоқ. Биыл Қазақстанның сыртқы ішкі саясатында ауыз толтырып айтарлық жаңалықтар аз болмады. Солардың бірсыпырасы мемлекет басшысының алыс жақын шетелдерге жасаған ресми сапарларымен тікелей байланысты. Сонымен биыл Нұрсұлтан Назарбаев 12 елге сапарлап барды. 12 елдің басшысымен, бұдан бөлек түрлі саяси жиындардың аясында өзге де мемлекеттің лидерлерімен екеуара кездесті. Ел пайдасына шешілген жүздеген жілікті құжатқа қол қойылған. Саясат сахнасындағы бет-беделі бір төбе саналатын ақш басшысымен кездесуінің өзі неге тұрады? Сондай-ақ, осы жылдың көктемінде Қазақстан, Түркіменстан және Өзбекстанның түйісі нүктесі туралы шартқа қол қойылды. Ал Ақтауда бес ел – Қазақстан, Әзербайжан, Ресей, Иран және Түркіменстан басшылары Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін анықтайтын конвенцияны бекітті. Ең күрделі деген шекара мәселесін ши шығармай шештік. Қазақстан ТМД кеңістігінде құрлықта да, суда да мемлекеттік шекарасын заңды түрде шегендеген бірден-бір елге айналды. Сағымдай алыстап бара жатқан осы жыл еліміздің саясат алаңында тағы қандай оқиғаларымен айшықталды? Елбасымыз қай елдерге сапарлап, қандай әлемдік көшбасшылармен жүздесті? Қандай уағдаластықтарға қол жеткізілді? Шынар Асанқызы сөз ұстайды. Ақорда басшысы мен ақ үй жетекшісінің кездесуі мұны жылдың басты саяси оқиғасына балаған жөн. Қазақ азат атанғалы мемлекет басшысы ақшты басқарған үлкен бұрыштан бастап Барак Обамаға дейін түгел кездескен. Трамп та Қазақ президентіне ерекше пейіл танытты. Оңаша қалып екеуара тілдесті. Арадағы риясыз қалжыңнан ақ қос президенттің бір біріне деген сыйластығын аңғаруға болады. Поздравляю вас с рождением 9-го внука, господин президент. And by the way, congratulations on the birth of your 9th grandchild. Ну, хочу вам сказать, в прошлом году у меня родился 10-й. But right. I'm a little bit ahead of you, because last year I had 10th grandchild in my family. That's fantastic. Thank you very much. Экономика мен сауда саттықта да екел арасындағын тымағы айрықша. Ақш Қазақстанға қаржы жұятын елдердің көшін бастап тұр. Тауар айналымы 2 миллиард доллар. Биылғы кездесу кезінде де Американың сауда палатасы өкілдерімен 20 құжатқа қол қойылып 7 миллиард доллардың келісім шарты жасалды. Алпауыт державаның Қазақстанмен әріптестікті нығайтуға талпынуы еліміздің халықаралық аренадағы беделін бекіте түсті. Қытай билігі де Қазақстанда аймақтағы ықпалды держава санайды. Достық байланысты сақтап қалуға бейіл. Нұрсұлтан Назарбаев көршілерге жасаған мемлекеттік сапар аясында саяси әріптесі Си Цзиньпинмен 18-ші рет жүздесті. Шығыстағы көршінің біз үшін ең алдымен сыртқы саудадағы орны бөлек. Өйткені Қазақстанға қаржы құятын ең ірі төрт елдің біреуі Қытай. Және елімізде өндіріліп жатқан ауыл шаруашылық өнімдерін импорттаушы елдердің де ең ірісі. Жүздесуде арадағы достық диалогты одан әрі жалғасуын қалайтын жеткізді екеуі. Қос тараптың кездесуінен кейін түрлі саланы қамтитын 9 құжатқа қол қойылды. Іргедегі алып көршіміз биыл ірі саяси жиынға мұрындық болды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті осында өтті. Қазір әлем халқының жартысына жоғы, яғни 3 миллиарды осы ұйымға мүше. Саммит жұмысына қатысуға 12 мемлекеттің басшысы келді. Ұйымның биылғы саммитінде олар 17 құжатты бекітті. Ресей басшысы биылғы президент сайлауынан кейін алғаш боп Нұрсұлтан Назарбаевпен екі жақты кездесу өткізді. Былтыр қос ел президенті бас аяғы 5 рет жүздессе, биыл 8 рет кездесіпті. Көршілес елдердің арасында әртүрлі мәселелер туындап жататыны заңды. Бірақ біздің үкіметаралық комиссияның тығыз байланысы нәтижесінде барлық мәселелер дер кезінде шешімін тауып отыр.
біз одақтаспыз, жақын елміз. Сондықтан екі елдің бұқаралық ақпарат құралдары да осындай бағытта жұмыс істеу керек. Түймедей де түйедей етудің қажеті жоқ. Біз 25 жыл бойы мәселені ашық талқылап, шешімін тауып келеміз. Бестік одақтың басшылары дәстүр бойынша жылына кем дегенде екі рет бас қосып келелі кеңес құрат, алдағы атқарар шаруаларын ақылдасады. Сочиде өткен жиында Нұрсұлтан Назарбаев еңбек нарығында ортақ база құру туралы бастама көтерген еді. Ұсыныс құрғақ сөз күйінде қалған жоқ. Күні кеше Санкт-Петербургтегі саммитте көшбасшылар мұны бір ауыздан қабылдады. Еуразиялық одаққа мүше бес мемлекеттің тұрғындары нәсіп пен кәсіп іздесе бос орындарды енді жалпыға бірдей желіден таба алады. Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен түркі әлемінің 100 тұлғасының тізімі түзілмекші. Және Алтайдан Анадолға, Байкалдан Балқанға дейінгі бабаларымыздың байырғы мекенін көздің қарашығындай сақтау үшін түркі әлемінің киелі жерлері жобасы әзірленбек. Бауырлас елдерді бір тудың астына топтастырған түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің биылғы бас қосуында осы қарарлар қабылданды. Президенттер деңгейіндегі диалог аталып жүрген ТМД басшыларының Душанбедегі саммитінде де мүше мемлекеттерге пайда келер 15 құжатқа қол қойылды. Абу-Дабидің тақ мұрагерімен кездесуінде бірнеше инвестициялық құжат қабылданды. Қазынасын қара алтынмен толтырған бақуатты елмен мұнай химия саласын дамытуға нақты жоспар бар. Және бүгінде екі ел азаматтары бір-біріне визасыз қатынай бастады. Ежелден етене араласып, тонның ішкі бауындай боп кеткен көршілес Қырғызстан сапары. Әдетте көп нәрсеге араласпай саяқ жүретін Түркіменстанмен ортақ жобаларды қолға алу туралы келісімдер. Бәрі-бәрі елбасының тынымсыз тірлігінің көрінісі. Биылдың өзінде Қазақстан мен Түркияның бизнес өкілдері жалпы құны 2 миллиард долларға жуықтайтын 24 келісімге қол қойды. Финляндия Қытай бағыты бойынша Қазақстан арқылы өтетін жаңа темір жол ашылды. Осының арқасында жүк тасымалына кететін уақыт 4 есе қысқарды. Финляндияның Орталық Азия елдерімен тауар айналымының 90% Қазақстан арқылы өтеді. Бұл Еуразия құрлығында өткен биылғы саяси жиындардың ең салмақтысы Азия-Еуропа саммиті. Еуропаның 30, Азияның 21 елі мүше, ал Қазақстан форумның Орталық Азиядағы жалғыз мүшесі. Халықаралық ортада АСЕМ деген атаумен танылған форум қос құрлықтың жетекші саясаткерлерін біріктіретін басты алаң. Саммит аясында президент бірқатар лауазым тұлғалармен екеу ара кездесіп үлгерді. Арасында Бельгия королі, Франция, Корея республикаларының президенттері, бірқатар елдердің премьер-министрлері мен Еуропалық комиссияның төрағасы болды. Ай, дорогой друг, как дела? Спасибо. Merci beaucoup. Oui. Je vais bien. Спасибо. Je suis heureux de la retrouver. Я очень счастлив вас снова увидеть. Tu deviens de plus en plus jeune. Все, вы молодеете и молодеете. Түбегейлі жаңғыру жолына түскен Қазақстан үшін тағы бір табысты жыл тарих қойнауына еніп барады. Бұл саяси аренада салмағы артқан, экономикалық ахуалы тұрақтанған мемлекет екенімізді айқындаған жыл болды. Бұл әлемдік аренада Қазақстан жолы, қазақстандық даму моделі деген ұғымдардың трендке айналған жылы болды. Шынар Асанқызы, Апта.